Дәрігерлерге қатысты осындай келеңсіз жайттар соңғы 5 жылда жиі тіркеліп жатыр. Кейбір ақпарат агенттіктері таратқан мәліметке сүйенсек, 2019 жылы 13 дерек болса, одан кейінгі жылы 17, ал 22-де 19 және былтыр тіпті 55 заң бұзушылық анықталған. Ақ халатты абзал жандар деп дәрігердің мәртебесін көтеретіндей деген емес пе? Ал күні кеше болған оқиға қатысты халықтың пікірі қандай? Жедел жәрдем жүргізушісін соққыға жыққан адамға қандай жаза қолданылу керек? Жедел жәрдемде жүрген скорыйдың жігіттері, олар өзі көмекке келіп тұрған, тем более. Ана жерде не отқанын қайдан біледі? Ол да бір ауруға келді ғой енді. Мен балаға келдім деп тұр. Енді олай істеуге болмайды. Наказ ету керек. Біздің атта ондай істеуге даже мен білмеймін дәрі ондай. Болғанда жоқ ондай. Заңды тұрғыдан болсын, адамгершілік қасиеттен болсын қылмыс деп есептеймін. Сырт көзге өзін иманды қылып, бес уақыт намазын оқитындай образға кіріп сақал қоятын азаматтар күннен күнге көбейіп жатыр. Адамды емес, алланы алдау деп есептеймін. Жалпы жедел жәрдем жүргізушісін ғана емес, соңғы кезде медицина қызметкерлерін ұрып соғу көбейді. Бұл мәдениетсіздік емес, бұл таза қылмыс. Бұл жедел жәрдемнің жүргізушісін алып тұрып тастады. Ал баланы шұғыл түрде ауруханаға апару керек болды. Сонда кім апарады ол баланы? Мәдениеттің жоқтығы өкінішке қарай біздің қоғам деградацияға кетіп бара жатыр деп айтсақ болады. Сол себептен бұны қатаң жазалау керек. Қазіргі таңда сергек бар, әртүрлі құралдар бар. Кім жол бермейді, кім жаңдай енді кешегі орын алған оқиға бар, жаңағы қол көтеріп жатыр. Ол қатаң жазалану керек бұндай нәрселер. Қазіргі қоғамда ең біріншіден мынау адамдардың бір-біріне деген сыйластығы, адамгершілік қасиеттері төмендеп бара жатқан сияқты. Енді бәрі емес, арасында сондай адамдар көп.